Атырау облысы Құрманғазы ауданының Балғұдық ауылының маңына ұшқышсыз басқарылатын ұшақ құлады. Мамандардың айтуынша, бұл ұшақ әскери мақсатта қолданылады. Құлаған қиранды да айрықша белгілер болмай шықты. Аппараттың ұзындығы шамамен 12 метр, қанатының көлемі 2,5 метр. Оқиға орнында құзырлы құрылымдардың қызметкерлері тексеру жүргізуде. Дәл осындай жағдай 2002 жылы да тіркелген еді. Ол кезде ресейліктер қателіктің қайталанбайтынын айтқан болатын. Ұшақ құлаған жерде қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дозиметрлік құралдармен тексеру жүргізгенде ол жерде радиациялық фонның ауытқушылығы байқалған жоқ. Адамдар мен малға, жануарларға ешқандай зақым келген жоқ.